Енді шартарапты шарлап қайтайық. Туризмден түсетін табыс мол. Мұны соңғы статистика айғақтап отыр. Әсіресе Еуропа бойынша көрсеткіш жақсы. Дүниежүзілік туризм ұйымының мәліметінше, саладағы сандар пандемияға дейінгі деңгейге жуықтап қалған. Азияда да ілгерілеу байқалады. Бұл жөнінде әріптесім Жұлдыз Атагелден білейік. Кеш жарық. Кешардастан, я был демалушлар саны пандемияға дейінгі көрсеткіштердің 91%-не жуықтаған. Саладағы ахуал тұрақталғасын кейбір елдер туристік салықты өсіріп жатыр. Бұл қай мемлекеттер екенін бірер секундтан кейін шартара байдарында айтам. Биыл әлемде 700 миллион адам саяхаттаған. Бұл былтырмен салыстырғанда 43%-ке көп. Еуропада демалғандар жетерлік. Мұнда туристердің сүйікті орындарының бірі Грекия. Эллада елдің билігі келер жылдан бастап туристік салықты көтеруге ниетті. Ол шамамен 2,5 есе өседі. Мысалы, 5 жылдызды қонақ үйде тұратын меймандар қазір күніне 4 евро төлесе, 2024 жылдан бастап ол 10 евро болады. Пәтерлерін жалға беретін гректерді де өзгерістер күтуде. Олар үшін де салық өседі. Мұндағы мақсат жиналған ақшаға кейінгі жылдары табиғат апаттарынан зардап шеккен өңірлерді қалпына келтіру. Өйткені орман өртінен бұл Родес және Корфу аралдары қатты зардап шеккен. Демалушылар тоқтайтын орындардың көбі бүлінген. Билік туристік алымнан қосымша 300 миллион евро жинауға ниетті. Еуропаға демалуға барғандардың тағы бір сүйікті орны Венеция билігіде туристік алым енгізеді. Су үстіндегі қалаға бір күнге келген саяхатшылар келер жылдың көктемінен бастап 5 евро төлейді. Ережеден жасы әлі 14-ке толмағандар босатылады. Бастама 2019 жылы көтерілген. Бірақ пандемия салдарынан кейінге қалды. Шаһардың орталық аудандарында тұрғындардан гөрі саяхатшы көп. Бұл жергілікті жұртқа көп қолайсыздық тудырады. Сондықтан көбі үйлерін жалға беріп қойып, өздері басқа өңірлерге көшіп кеткенді жөн көреді екен. Алым енгізудің себебі осы дейді билік өкілдері. Мұнда түнейтін қонақтар салықты төлемейді. Алым Венецияға бір күнге ғана келетін туристерге қатысты. Өйткені шаһардың орталық аудандарының тұрғындары үшін көп қолайсыздық туындайды. Бұл тек бізде ғана бар мәселе емес. Флоренция мен Рим жұрты да осындай қиындықтарға тап болған. Саяхатшылардың келгені жақсы ғой әрине, алайда таяқтың екі ұшы бар демекші туристердің көптігінің кері тұсы да жоқ емес. Венецияда адамдардың өмір сүруіне, жұмыс деп халық санының көбеюіне жағдай жасауымыз керек, бірақ демалушылар нөпірінен ол мүмкін болмай тұр. Азияда да туризмнен түскен табыс артып келеді. Жапонияда шілдеде демалған шетелдіктер саны пандемияға дейінгі 2019 жылдың сол кезеңмен салыстырғандағы көрсеткіштердің 80%-не жеткен. Сарапшылар оған ұлттық валюта иенаның құнсыздануы себеп дейді. Бұл жапондиялықтардың демалысты бұрынғыдан да қол жетімдетіп отыр. Тастан, бүгінгі шоу осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, туризмдегі түйткілдерді түгендеп берген Жұлдыз Атагелді болатын. Ал біз жалғастырамыз.